Бестас, асыға тумен тоғыз құмалақ Петропавлда ұлттық спорт түрлерінен фестиваль өтті. Шараға 100-ге жоқ жеткінші қатысы өзіра бақсынасты. Келесі бейне материалда толығырақ. Залға жиылған ұл-қыздар бос уақыттарын смартфон мен өзге гаджеттерге телміріп өткізбейді. Жасөспірімдер қазақтың ұлттық спорт түрлерін меңгерген. Қазір олар асық ату мен бестас бойынша өзара мықтыны анықтауда. Ойынның бұл түрлері адамды дәлдік, ептілік пен ұстамдылыққа тәрбиелейді. Кирсайындар жануясы тоғыз құмалақ десе, ішкен асын жерге қоят. Бүгінгі жарысқа апалы сіңлілі сезім мен асыл жан қатысудан. Үлкені тоғыз жаста үш жыл бұрын алғаш рет қолына құмалақтарды алып, зияткерлік спорт түрін меңгеріпті. Былтыр жеткіншек өз жасында облыс чемпионы атанған. Логикалық ойлауды дамытатындықтан тоғыз құмалақты жақын тарттым, дейді асыл жан Ерсайын. Сіңілім ол 4-5 жастан бастап үйренді. Ол 4 жасынан бастап санауды үйренді. Сойын біз оған 9 құмалақ үйреттік. Ол енді көп ойнаған жоқ. Бүгін келіп отыр, екінші рет. Біз үйді жиі ойнаймыз. Және менің кішкентай сіңілім бар, соған сезім екеміз үйретіп жатыр. 6 жастағы сезімнің қарсыластары осал емес. Жас ерекшелігіне қарамастан ол жылдам есеп жүргізіп, құмалақтарды жинап жатыр. Әрбір қадамынан кейін балғын сағаттың тетігін басуда. Әр қатысушыға 7 минут қана уақыт берілген. Сондықтан мидың жүйріктілігі мен шапшаңдылығы осы жерде сыналмақ. Біздің өңірде енді 9 құмалақпен әр ауданда, қаланы қосқанда, қазіргі кезде 1000-ға тарта оқушы қатысады деп айтуға болады. Әр ауданда дамыған, бірақ енді басқа өңірлермен қарағанда, салыстырғанда біздің солтүстік өңіріміз кішкене кешіңкіреп қалып қойды деп ойлаймыз. Әлде даму процесі жүріп жатыр, жарыстар аз болып жатыр ма деп ойлаймыз. Енді болашақта жетістіктерге жетеміз ғой деп енді ойдамыз. Жарыста үздік деп танылғандар алдағы уақытта облыс көлемінде өтетін жарыстарда қаламыздың намысын қорғайтын болады. Эльмира Садуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.